сондай ақ бірінші наурыздан бастап бизнесмендерге салық төлеу паспортын алу міндеттеледі штрих код яғни qr код негізінде беріледі ол жеке кәсіпкер жайында мәліметтер базасы болып табылады тілшіміз тарқатсын салық төлеушінің паспортын қоғамдық тамақтандыру және сауда саласындағы қызметін жүзеге асыратын кәсіпкер алуы керек штрих код бақылау касса машинасының жанында және қолжетімді орындарына орналастырылады паспортта бизнесменнің жеке сәйкестендіру нөмірі салық төлеушінің атауы кәсіпкердің немесе заңды тұлға басшысының аты жөні төлеушінің мәртебесі және есепке қойылған күні көрсетіледі құжатты енгізу мақсаты тұтынушылардың құқықтарын қорғау және бизнес нысанның міндеттерін орындалуын бақылау болып табылады салық төлеушінің паспорты бұл салық құпиясы болып табылмайтын мемлекеттік кірістер коминетінің порталы арқылы қалыптыстырылған штрих коды qr код қамтылған мәліметтерді қорайтын кәсіпкерлік субъектісінің ақпараттық картасы паспорт ай сайын жаңартуды қажет етпейді мәліметтер базасы өзгерілсе бағдарлама автомат түрде жаңартылады кез келген кәсіпкер мемлекеттік кірістер комитетінің порталындағы ақпараттық қорлар бөліміне кіріп qr код алу батырмасын басу арқылы қол жеткізуге болады бір айта кетерлігі облыс бойынша тоғыз мыңға жуық бизнесмен портал арқылы qr код алды әйгерім тоқпанқызы алексей михедов ертіс ақпарат